Аудан орталығы Ақсай қаласына одан бөлек ауылдық округтерге медицина мамандарының жетіспей жатқаны белгілі. Мамандарды жан-жақтан тарту, кадр тапшылығын жою мақсатында аудан басшылығы медициналық оқу орындары орналасқан қалаларға барып кездесулер өткізіп келеді. Жақында ғана аудан әкімі Еркебұлан Ихсанов Батыс Қазақстан жоғары медициналық колледжінің биылғы түлектерімен кездесті. Біздер бүгін Батыс Қазақстан жоғары медициналық колледжінің 50 бітіруші түлектерін қамтыған үлкен делегациямен осы Бөрлі ауданының Ақсай қаласына келіп жатырмыз. Аудан әкімшілігінің қолдауымен өткенде жақын уақытта біздер жаңа келісіліп колледж аманат партиясының қолдауымен біздер жаңағы осы түлектеріміздің жұмысқа орналасуы, алдағы уақыттағы мәселелер медицина саласындағы бізбен бірлескен жұмыстар бағытында үлкен келісімдер болған болатын. Соған байланысты Бөрлі ауданына бүгінгі күнде 38 жаңа орта буынды мамандардың жетіспеушілігін көрдік. Міне осы мақсатта біздер осы мамандармен қамтамасыз ету мақсатында бүгінгі күнде сол түлектерімізді алып келіп жалпы Бөрлі ауданындағы медициналық мекемелер мен таныстырып ортадағы әріптестігімізді одан ары қарай жалғастырудамыз. Енді осы біздің тілектерімізді алдағы уақытта жұмыспен қамту мақсатындағы ұсынылып жатырған барлық мүмкіндіктерді дұрыс қолдануға, жастардың жұмысты жаңағы белсенді маман болып қалыптасуына үлкен көмегі бар деп есептейміз. Қазіргі таңда аудандық ауруханаға 38 орта медицина қызметкері қажет. Аудан әкімі мен ауданның бас дәрігері жиналған студенттерге өз тараптарына қандай жеңілдіктер болатынын жеткізіп, жатақхана мен ауруханаға барып таныстырды. Болашақ мамандар ауданымызда жұмыс жасауға ниетті екендерін айтқан болатын. Үшінші курс оқып жатырмын, яғни осы болашақ маман иесі боламын. Осы бізде колледжіміздің осындай басқаруымен осындай бізде Ақсай Бөрлі ауданы Ақсай қаласындағы жатақханаға әкеліп отыр. Барлық жағдай қамтылған, яғни бізге айтылғаны бойынша осы облыстың, осы қаламыздың, Ақсай қаласының яғни мергер істері, мергер мамандары осы поликлиникада, больницада жұмыс жасап жатырғандар осы жатақханада тұратынын айтты. Медициналық оқу орындарымен келісімге келе отыра бірлесіп жұмыс жасау арқылы кадр тапшылығын жоюға болады дейді мамандар. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.